Аяла Гора мақтаралдық оқушыларға сөмге, киім-кешек пен оқу жабдықтарын сыйға тартты. 15 миллион теңгеге алынған сыйлықтарды оқушыларға қор президенті Айдан Сүлейменованың өзі тарту етті. Салтанатты жиынға вайнерлер қатысып, апаттан зардап шеккен жеткіншектердің көңілін көтеруге тырысты. Шараға біздің әріптестер де қатысып айтқан еді. Келесі бейнематериалға назар аударайық. Мақтарал ауданындағы апаттан зардап шеккен 6 мектептің оқушылары үшін биылғы жазғы демалыс тосын сыймен басталды. Қазір олар Қапшағай қаласындағы Балдаурен республикалық оқу сауықтыру орталығында демалып жатыр. Жазғы лагерге келген 5 пен 9 сынып оқушыларына аяла қоры оқу жабдықтарын, киім-кешек пен аяқ киім жиынтығын сыйға тартты. Мұндай сыйға 251 бала ие болды. Сондай-ақ танымал Джокесіз командасының вайнерлері балаларға қолдау көрсетуге келген. Олар лагерде шығармашылық кездесу мен селфи фотосессия өткізді. Балалар келмес бұрын барлық жоспарлар жасалды, дайын болды. Педагог психологтарымыз, білім кешені, жастар педагогикалық тобы бізде белсенді жұмыстар жасап жатыр. Балалар өте бақытты, өте қуанышты. Қазіргі таңда үйлеріне қайтқысы келмейді. Дегенмен де 15 күндері міне бітуге аз қалды. Одан кейін келесі 15 күнде тағы да біз 250 баланы күтеміз. Аяла қоры сыйлаған жиынтықта шолақ шалбарлар, жазғы жейделер, аяқ киім, бас киімдер, жембір тіпті шұлықта бар. Мұның бәрі жолға арналған ыңғайлы сөмкеге салынған. Одан бөлек 55 түрлі оқу жабдықтары мен ұялы телефон қуаттайтын құрылғы және су құятын жеке бөтелке бар. Баланың бәрі бірдей, сондықтан мен апаттан зардап шеккен балаларға көмектесуге шешім қабылдадым. Біз оларға рюкзактар, киім-кешек береміз. Бүгін біз оларға әйгілі вайнерлер Джокесіз тобын шақырдық. Вайнерлер балаларға қуанышты көңіл-күй сыйлады. Мен бұл балалардың өмірінде тек жақсы адамдар кездессе екен деп тілеймін. Мақтаралдық оқушылар Балдаурен оқу сауықтыру орталығында 2 аптадан бері демалып жатыр. Олар үшін жайлы бөлмелер дайындалған. Күніне 5 рет тамақтанады. Сонымен қатар денсаулықтарын қалпына келтіретін ем-дом алуда. Одан бөлек теннис, садақ ату секілді үйірмелерге қатысып, фитнес-залда спортпен шұғылданады. Ең бастысы жеткіншектерді күйзелістен шығару үшін психологиялық көмек көрсетілуде. Ол үшін білікті психологтар шақырылған. Жәния Әбдібек, Данияр Мүптекеев, Атамекен, Бизнес арнасы, Алматы облысынан.